Орда ауылына туристер жиі келеді, ал мұнда келудің жалғыз жолы ол көлік. Ал ұзақ жолда көлігіңіз істен шықса, көмек алыстан келмейді. Осындай кезде ауылға көлік жөндеу орталығы ауадай қажет. Бейбіт ағайдың темірге жан бітіретін қолы ордадағы көлік қызметін тоқтатпай тұрған ең маңызды қызметтің бірі. Бейбіт аға атадан қалған кәсіптің иесі. Әкесі техникамен айналысқан, ал өзі бұл істі жүрекпен атқарады. Ол ауыл қозғалысының тоқтамауына үлес қосып жүрген қарапайым еңбек иесі. Әкем бригадир болды, осы трактор айдады. Соның қасында жүрсе, бала кезімізден сол темірге үйреніп, бір жағынан енді ауылымызға да керек кәсіп қой, дөңгелек жөндеу, көлік жуу деген сияқты. Бір жағынан өзімізге дейін табыстың көзі, сондай мақсатта аштық. Содан бері 4 жылдай болды. Құрал жабдықты сол шиномонтаж нелерді Алматыдан алдырдым, өз ақшама. Басында алып, ана жерде бір шағын сарай болды, сонда болдық. 1 жылдай. Содан кейін мына гаражды салып, осының ішіне көштік. Қыста да машина қараймыз, нетеміз, газын тартып, паровойын кіргізіп, жыл жерде жалпы халыққа келеді. Жеңіл-желпі бірдеңелерін қарап алуға соларға береміз. Жыл жерде оңдау балаларға былай өзімізді оңдай береміз. Бұндай гараждар болған жоқ, жыл гараждар оған дейін. Былай енді үсіп тоңып әйтеуір істедік қой бұрында. Сосын ойлап енді осындай бірдеңе керек деп, сосын сондай мақсатта салдық қой. Бұл шеберхана шағын ғана, бірақ қолына кілт ұстаған шебер темірдің тілін біледі. Күніне 5-6 клиент қабылдап үлгеретін Бейбіт аға көлік сынса, оның қай жерінен сыр бергенін дыбысынан ақтаниды. Бар енді мінез ауыр кісілер болады, олардың да бабын табу керек. Жалпы былай халықпен жұмыс жасау қиын ғой, әркімнің әртүрлі мінезі бар, несі бар. Бір бастаған негізі алдына қойған мақсатқа негізі түбіне жете білу керек қой. Басында болды, бізде де қиындықтар болды, кішкене. Қандай қиындықтар болды? Енді бір шикізаттар алдыру қаладан, енді кәмір жамайтын, мысалы жамауларың бар, клейлерің бар, оларды да бір таксиден алдыру керек. Сондай басында қиындықтар болды енді, бірақ бәрінен де өттік қой, жайлап. Күнделікті нең әйтеуір қалтаңда ақшаң болады ғой. Күнделікті ішіп жемегіңе, әйтеуір қонақтағыңа, неңе күнделікті ақшаң болады қалтаңда әйтеуір. Күнделікті түсіп тұрады ғой. Музейге келеді, бір балшық күндері келеді, машина жуғызады, дөңгелектерін істететін. Бұлай енді ауылға былай жалпы мал алуға келіп жүрген келеді ғой, Ресейден. Шешендер көбінесе солар ғой келетін. Тауғалықтар, Дагестандар, сол мал алуға келгендер. Болады бір мысалы машиналарын алып келіп, ал таңмен қалаға кету керек болады. Сондайды болды, таңғы 5-6-ға дейін қараған күндер болды. Онда ол таңмен жол жүру керек, бітіріп пештеп бізге сеніп қалады. Онымен алып келген салатын темірің үйлеспей қалады. Сондайда түн ортасында таң алдында біреудің терезесін қағып, әйтеуір сенде де осындай машина бар ғой баяғы. Алу тұрған темір ондайда күндер болды. 5-6-ға дейін 2 күнде ұйықтамай қараған күндер болды. Алматыдан келіп бірінде жігіттер осы бірдеңелер сатып ауылға. Әртүрлі массажеркі, аяқ массажеркі сондайлар су фильтрларын сатамыз деп. Солар да келді, машиналар соғылып қалып, жүруге келмейді, сол Шымкенттікі біреу Алматыныкімен деді, соған кетуім керек деп. Сондайлармен күн жарым, 2 күн ұйықтамай істеген күндер болды. Жалпы кәсіпті кеңейтсем деген ой бар ма? Қыста жуатын осындай автомойка салғым келеді. Былай жазда сырттан жуа береміз ғой. Қыста жуатын сондай салғым келеді. Андай кілем жуатын не салғым келеді үлкен. Жазы қысы жаңадай кілем жуатын. Сондайлар салатын былай ойларым бар, бірақ енді бәріне бірдей айналып келгенде қаражатқа тіреледі ғой бәрі. Жаз мезгілінде мысалға, көбіне енді жаз мезгілінде ғой кілем жуатын уақыт. Қанша клиент келеді? Келеді сол күнге 3 кілем, 4 кілемге дейін жуамыз. Ауа райы жақсы болса, сол сырттан жуып, сол сыртқа күннің несіне сол сыртқа кептіреміз ғой. Дөңгелек жөндеу мысалы 1000 теңге бір дөңгелек. Бұзып, жамап, киер құрап, дайындап, салып беру, бәрі сол 1000 теңге. Ешкім қымбат деп айтып отқан жоқ. Бастаған кәсібін түбіне дейін жеткізу керек қой. Көбі басындағы қиындықтарға шыдай алмай жатады ғой. Бар осындай шиномонтаж ашады, сол қиындықтарға нетеді. Содан тастап кетіп жатқандар бар. Адамның мінезін шыңдайды. Төзімділік керек.
Орда ауылы тек тарихтың емес, тіршіліктің де орталығы. Ал бұл тіршілікті үнсіз ұйытып тұрған еңбек. Еңбек адамдары арқасында алыстағы ауылдың тіршілігі қаладан қалыс қалмайды.